Алматыда табиғат тосын мінез танытты. Екпіндей соққан дауылдан алты ағаш құлап, үш көлікті басып қалған. Тұрғын үйлердің шатырына зақым келтірген. Толас жауған жауыннан көшелер суға толып, көлік қозғалысына айтарлықтай кедергі жасады. Қалалық төтенше жағдайлар департаментінің 112 нөміріне 23 хабарлама келіп, жедел жәрдем пультіне бір қоңырау түскен. Ал жедел басқару орталығына 200-ден астам қоңырау шалынған. Жалпы ұзақтығы 8 сағатқа созылған жауынның зардабын жүргізушілер көбірек тартты. Қаланың негізгі көшелерінде су жиналып, ұзын сонар кептелістер пайда болған. Атап айтсақ, Төлеби көшесі, Әл-Фараби даңғылымен шығыс батысқа Сайын көшесінің бойында бірнеше шақырымдық көлік кептелістері байқалған. Әлеуметтік желі қолданушылары жарыса жариялаған бейнежазбалардан жол ортасында өшіп қалған көліктерді де байқауға болады.